Өрт қауіпсіздігін сақтамаған кәсіпорындардың жұмысы 2 айға тоқтатылуы мүмкін. Тиісті құжат сенатта қаралып жатыр. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігі өртке қарсы қызмет комитеті төрағасының орынбасары Марғұлан Аманбаев айтты. Сондай-ақ Марғұлан Аманбаев шағын және орта бизнесті тексеруге қойылған мораторий биыл алынғанын еске салды. Жылдың бірінші жартысында тексеру жүргізбейміз. Мораторий кезінде оларды тізімге енгізбеген едік. Сондықтан жылдың екінші жартысынан бастап бүкіл бизнесті тексеру басталады. Тексеруден өте алмаған кәсіпорындарды жабуға келсек, қазір сенатта заң қаралып жатыр. Ол заң бойынша айыппұл көлемі ұлғаюы керек және өрт қауіпсіздігін сақтамаған кәсіпорындарды жабу құқығы пайда болады. Айыппұлдар шағын және орта бизнес үшін 15 айлық есептік көрсеткіштен 100 айлық есептік көрсеткішке дейін, ірі бизнес үшін 150-ден 300 айыппұл есептік көрсеткішке дейін ұлғаяды. Сондай-ақ, бизнестің қызметін 2 айға тоқтата тұру құқығы пайда болады.